Павлодарда еңбек өтілі 200 жылға жақындаған металлургтер әулеті тұрады. Бахраденттер отбасы бұл салаға 1976 жылы қадам басқан. Ақсуфера қорытпа зауытына металл балқытушы болып келген Қыдырбай Бахраденов бүгінде осы саланың құрметті азаматына айналды. Өзі зейнетке шыққасын бұл саланы оның балалары мен немерелері жалғастырды. Я вырос в семье металлурга, начиная, наверное... Мен металлургтер отбасында өстім. Сондықтан бала кезден осы мамандыққа деген құрметім ерекше болды. Әкемнің достары да өңкей металлургтер болатын. Сол себепті де өсе келе осы мамандықты таңдауға бел байладым. 90-шы жылдары оқу бітірген соң бірден осы Ақсудағы зауытқа келіп жұмыс орналастым. Содан бері осында жұмыс істеймін. Рустам Бахраденов Ақсудағы зауытта 25 жыл еңбек етіп келеді. Қазір осы кәсіпорынның цех бастығы болып жұмыс істеп жатыр. Ал інісі Дамирде 10 жылдан бері инженер-механик болып қызмет атқарады. Ал әпкелері колледждердің бірінде металлург мамандарды оқытады. Ал жақында ғана Қыдырбай Ақсақалдың немересі де осы зауытқа жұмысқа орналасты. Полгода назад моя дочь... 2 жыл бұрын менің де қызым оқу бітірген соң осында жұмысқа келді. Қазір Астанада жұмыс істеп жатыр. Бірақ осы металлургия саласынан алыстаған жоқ. Бауырларым да, әпкем де осы салада еңбек жасап жүр. Ал екінші қызым 11-ші сыныпта оқиды. Кіші ұлым 5-ші сыныпта. Олар да кейде не металлург, не механик боламыз деп қалжыңдайды. Ақсу ферроқорытпа зауытында 8 балқыту пеші бар. Мұнда хромды 1800 градустық ыстықта балқытады. Ал ондай ыстыққа екінің бірі шыдай бермейді. Бахраденовтердің жалпы еңбек өтілі 200 жылға жақындаған. Балалар мен немерелері бұл жолды одан әрі жалғастыра бермек.